Талдықорғанда 15-ші Жетісу Кубогы халықаралық бокс турнирі басталды. Бұл байрақты бәсеке 2003 жылдан бері тұрақты ұйымдастырылып келеді. Жастар спорт сарайында керілген шаршы алаңда еліміздің жас былғары қолғап шеберлерімен қатар Өзбекстан, Әзербайжан, Моңғолия және Қырғызстанның спортшылары да өнер көрсетеді. Алты күнге созылатын айтулы додаға 200-дей спортшы қатысуда. Айта кетейін, Талдықорған қаласы бүгінде республикалық және халықаралық деңгейдегі жарыстардың жиі өтетін орнына айналды. Жетісу Кубогы турнирі Қазақстан спортын бүкіл әлемге танытатын жоғары дәрежелі былғары қолғап шеберлерін тәрбиелеуге үлкен септігін тигізеді. Ендігі жылы бізде апрель айында Азия чемпионаты болады Таиландта, және де әлем чемпионаты, и Буэнос-Айреста, Аргентинада жастар арасында олимпиада ойындары болады. Үшінші. Сол жарыстарға осыдан іріктеп, осы жарыстарды көзге түскен боксшылары және де жеңіп шыққан олар әр қарай да өзінің мықтылығын басқа жарыстарда дәлелдеу керек. Сол өзіміздің Қазақстан чемпионаты болады ендігі жыл, тағы да біраз халықаралық жарыстарда. Сол бәрі жарыстардан өткен боксшылар сол үлкен жарыстарға қатысады.